Петропавл қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде дала сазы атты домбырашылар байқау өтті. Шара ұстаздар мен мектеп белсендісі Абылайхан Жоламановтың ұйымдастыруымен осымен үшінші жыл қатарынан өткізіліп келеді. Шығармашылық сайысқа облыс орталығы мен өңіріміздің Жамбыл, Қызылжар, Шалақын аудандарынан ат терлетіп берген жеткіншектер қатысты. Мен домбырамен бір жыл бойы айналысып бара жатырмын. Ешқандай конкурстарға қатысқан жоқпын. Мен өзім YouTube-тан үйрендім осы күйлерімді. Бүгінгі күй сайыс маған мен өте қобалып жүрдім, себебі ол менің бірінші үлкен сондай сайысым. Сондықтан мен өте ұнады. Төл өнерді түлету мақсатында ұйымдастырылған байқауға 12 өнерпаз қатысты. Жарыс екі кезеңнен тұрды. Жеткіншектердің домбыра қағыстары көз түйсіндіреді. Кіл жүйріктердің барлығы бірінен бірі озған өнерпаздар. Негізі балаларға өзінің деңгейін көрсету мақсат болды. Өзінің домбыраны қалай айтсам, домбырамен қалай ойнайтыны, олардың артистизмі, характері, осының барлығы әрине домбырашының ең басты аспектілері болады. Байқау нәтижесінде жеңімпаз болып Жамбыл ауданынан келген жас талант Нариман Лезібаев танылды. Жарыста өзін жақсы қырынан көрсеткен кешегі сал серілерінің ізбасарлары өнеріміздің намысын республикалық байқауларда қорғайтын болады. Нұрасыл Ахмет, МТРК.